Good day, dear pupils. Today we are going to speak about summative assessment for the unit The Natural World. Бүгін біз 8-ші сыныпқа арналған 3-ші тоқсан бойынша, яғни бөлім бойынша жиынтық бағалауға талқылайтын боламыз. The Natural World, яғни табиғи әлем. Табиғат туралы жалпы, Жалпы бұл жоба бізде 2 тапсырмадан тұрады: listening and speaking. Listening бұл тыңдалым. Біз қазір оны оқып алып, сосын мынау 5-еуіне жауап беруіміз керек және 3 факты жазуымыз керек. Бұл диалог екен, беріліп тұрған. Анна және Майк. Hey Michael, I heard your mom is a zoologist. What is it exactly? Michael, мен сенің мамаң zoologist деп естідім. Ол не дейді? Яғни зоологиямен айналысады, Well, that's true. So, someone who studies animals, яғни ол жануарлар зерттейді. Oh, interesting. So, does it study all animals or does it focus on a specific animal? Яғни ол барлық жануарды зерттей ме, әлде бір белгілі бір түрін ғана ма? Well, she's worked at university studying animals for a long time. So she's worked on many different kinds of animals. But at the moment she's studying South African tortoises. Ол, яғни университетте көп уақыт бойына зерттеді. Сондықтан ол көптеген жануарларды қарап зерттеді. Бірақ дәл қазір ол оңтүстік Африканың тасбақасын көріп жатыр. Зерттеп жатыр, яғни. Oh, interesting. Do you have any tortoises in your house? Сенің үйіңде сондай тасбақалар бар ма? Yeah, actually we have more than 40 tortoises in our garden. Яғни біздің бақшамызда 40-тан аса тасбақалар бар. More than 40? Wow. Мәссаған 40-тан көп па? Yes, people are always very surprised when they visit and say see all our tortoises. Адамдар олардың барлығын көрген кезде таңғалып қалады. So, do you know a lot about tortoises as well? Яғни сен сол тасбақалар туралы көбірек білесің ба? I don't know very much about them, but I mean, my mom has always got them around at the house, or she is often busy with some sort of tortoises related activity. And so sometimes as a high school kid, I got home and she would have a tortoise. It's a pregnant tortoise, a female tortoise with eggs inside. And in order to monitor these eggs, she would have it in a bath of water with an ultrasound scanner and a screen up on the dining room table. Мен оларды көп білмеймін, бірақ мамам үнемі соларды ұстап алып нәрсе істеп жатады дейді. Кейбір кезде мен жаңағы үлкен бала ретінде үйге кіріп кетемін, сол кезде ол үнемі сол тасбақаны ұстап тұрады. Кейбір кезде жаңағындай жұмыртқалары бар, яғни әйел тасбақалар да болады дейді. Соларды көру үшін, яғни жұмыртқаларын монитор қосады, оларды ваннаға түсіреді, су толтырылған, сөйтіп сканерлеп, өзі столында бір нәрсе жасап жатады. Wow, that's really interesting. Мәссаған, бұл кәдімгідей қызық екен дейді. I had a very interesting childhood with all of these animals and things around the house. Мен балалық шағымда осы жануарлармен қызықты өтіп жатыр. Oh, that's great. Did you have any other pets? Ой, күшті екен, тағы басқа жануарларың бар ма? Yes, we've always had a couple of dogs and I like cats. Бізде шамалы иттер мен мысықтар бар. So I've got my pet cat at home. Менде мысық бар үйде. Wow, that's really interesting. Мәссаған, ол шынымен де қызық екен дейді. Енді бізге беріліп тұрған тапсырмаларды қарайық. He has many tortoises in. Яғни ол тасбақалар қайда деді? Бақшада, the garden. His mom took care of tortoise, pregnant. Яғни бұл жүкті. Яғни жаңағы жұмыртқалары бар именно тасбақаларды қарайды.
She took care of it when he was in college десек болады. Яғни ол университетте, колледжде болған кезде қарап бастады, иә. She watched it in a lab. Иә, өзінің лабораториясында қарайды. At his house they have other wild animals or common pets. Жоқ, басқасы олар жабайы жануарлар емес, pets яғни үй жануарлары болды, иә, басқа да. Және бізге оның мамасы туралы 3 нәрсе жазу керек. Неге оны мына жерден қарасаңдар болады. Бірінші C, екінші C, үшінші B, төртінші B, бесінші C. Және де мамасы туралы 3 факты мүмкін мындай қылып жазуға болады дейді. She is a zoologist. She has worked at university studying animals. She is studying South African tortoise. Яғни осындай диалогтан алып, әр жерінен қарап жазсаңдар болады. Келесі бізде speaking, оған не істе дейді. Так, сонда бізде бірінші бойынша 5 сұрақ, 6, 7, 8, барлығы 8 балл. Енді яқтан екінші тапсырмаға 5 балл, сонда барлығы 13 балл болады екен. Conveys ideas clearly, яғни ойын дұрыс жеткізуіміз керек екінші тапсырмада. Argument and give reasons, яғни бір дәлел айтуымыз керек. Өзіміздің ойымызды айтуымыз керек, және сөздікті қолдануымыз керек. Және әрине бізде грамматикалық, лексикалық тұрғыдан дұрыс болу керек. Speaking. The natural world, what does it mean to you? Жалпы осы табиғи әлем деген сен үшін нені білдіреді? Have you ever been injured by an animal? Жалпы бір жануармен естедің ба? Injured, яғни сені шағып алды ма, сені жаралады ма? If so, what is the story behind? Яғни солай болса, ол қандай оқиға? How do you think the world will look in 50 years time? 50 жыл ішінде жалпы әлем қалай болады деп елестетесің? Do you think we are doing enough to save endangered species? Жалпы жойылып бара жатқан түрлер туралы, яғни біз дұрыс соларды қорғап жатырмыз ба? Give some examples. Оның бір мысалдары келтір дейді. Осындай бізде сұрақтар бар екен, және мыналарды қолдан дейді. In my opinion, I think, яғни менің ойымша дегендерді. In my opinion дегенді бастап алайық, бұл біріншісіне. The natural world, what does it mean to you? In my opinion, the natural world is. Деп бастайық, natural world дегеніміз не деп тұр ғой бізде? The natural world is environment. Және қоршаған орта with animals. Және жануарлармен, құстармен деп жазайық, birds and other life. Не басқа да тірі ағзалар, иә? Екіншіне I think, нешті көмекте алып жайымыз. Түсініп жатырмыз ғой, жай ғана мен қосып жазып жатырмын. Have you ever been injured by an animal? Жалпы бір оқиға болды ма? Я болса я, жоқ болса жоқ. I think, мен жоқ деп жазайын. I haven't been injured by an animal. Жалпы маған тиіскен жоқ ешқандай деп айтамын. How do you think the world will look in 50 years time? Қалай болады деп ойлайсың дейді. In my view, the world, әлем қандай болады? Will look nice, жақсы болады деп ойлаймын, иә? Nice, green, жақсы болады барлығы. And clean, және таза болады. In 50 years time. Жақсы жағынан айта берейік енді.
Do you think we're doing enough to save endangered species? I agree with. Мен келісемін. I agree with this. Сот, яғни осы ойынмен мен келісемін деп қысқа жазылайық, оның бәрін көшірмей. Сен мысалы қызыл кітап бар деп айтады. We have read book of Kazakhstan. Мінекей қысқаша осылай жаздық. Мінекей қысқаша осылай 4 сұраққа жауап бердік. Тағы да сұрақтарың болса, комментарийға жазсаңдар болады. Жиынтықты тағы да шығады. Құдай қаласа алдағы уақытта. Соны жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар. Okay, goodbye, good luck. Сау болыңдар, сендерге сәттілік тілеймін, оқушылар.